Сәлеметсіздер ма? Мен Калиева Арай Серпосыновна. 2021 жыл 24 маусымда Белый ветер магазинінен Сүйінбай көшесі 2-ші үйдегі орналасқан магазиннен рассрочкаға 3 айға 48.990 теңгеге Meizu M10 қызыма телефон сатып алған болатынмын. Июльдің 29 күні қызым келіп тұр, мама телефонның беті ашылып қалды деп. Қарасам, телефонның дисплейі ашық тұр. Клей, жабыстырылған клеймен ашық тұр. Асты ешқандай да ашылмаған, үстіңгі беті ашылып қалған телефонның. Алдымда қағазымды алып, жаңағы Сүйінбай көшесіне орналасқан магазинге бардым. О жерге барып едім. Біздің сервисный центр Мақатаев көшесі 117-ші адресінде жаңағы үйде орналасқан деді. Содан мен алып, жаңағы қағазымен телефонды алып барып едім. Олар айтты, тастап кетесіз, біз қараймыз, 3 күннің ішінде сізге жауап береміз деп. Жақсы деп тастап кеткенмін. Енді міне кеше 2 тамыз күні маған звондап тұр. Сіздің телефоныңыз өзіңіздің кінәңізден ашылып кеткен. Мен айтам, қалай ол өзігінен ашылып тұрды ғой десем, жоқ, сіз телефонды удар болған дейді. Телефонда удар болған, содан мынау ашылып, мына жерде шлейф деген нәрсе бар екен. Шлейф отклеился деп тұр маған. Мен айтам, егер менің тарапымнан удар болғанда, бұл телефонның бетінде, маңайында сарапина, трещина, әйтеуір бір із қалар еді. Ол қатты удар алған телефонда міндетті түрде бір признагі болар еді. Онда ештеңе жоқ, қарағандарыңыздай беті таптаза, маңайының бәрі таптаза телефонның. 1 айдан ғана асқан болатын. Мен даже оның несесін жауып та үлгерген жоқпын, 3 айға алған болатынмын. Енді мені тыңдағылары келмейді. Мен оны айтып, дәлелдеп, оларға түсіндіріп жеткізе алмадым. Бастықтарыңыз шақырыңыздар деп едім, маған бастығы келуден бас тартып, орынбасары келді. Ол кісіге мен барлығын түсіндіріп айтып едім. Ол кісі де мені тыңдағысы келіп тұрған жоқ. Жоқ, сіздің кінәңізден деді. Мен тұрдым да 103-ке звондадым. То есть 102-ке звондадым. Алмалы ауданының полиция басқармасына. Ол кісілер келді. Менен жаңағы заявление алды. Енді Алмалы ауданының ішкі істер басқармасынан өтініп сұрарым. Осы ситуацияны жақсылап қарасаңыздар. Және де бүгіндікке мен сіздерге айтайын, 3 тамыз ғой бүгін. Түскі сағат 12-де мен тұрдым ана жерде өзімнің мәселеммен. Тура осы модель бойынша, осы проблемамен әртүрлі проблема болды. 3 адам келді. Осындай телефоны бар, проблемасы бар, 3 адам келді. Біреуінің сим-карта салса істемейді, мобильный данные істемейді бір кісінің, екінші кісінікі мүлдем телефон өзінен өзі өшіп қалады, өзінен өзі қосылады дейді. Ол кісі Тараз қаласынан келіп тұр екен. Ол кісі де кредитке алған екен телефонды. Сонда қараңыздар, бұл белый ветер бар ғой, сонда адамдарды сатқан кезде шыңнен кіріп сыртыңнан шығады, ал адамдар осындай проблемасымен келсе, жылы жабатта шығарып тастайды екен. Өздеріне ешқандай жауапкершілік алғылары келмейді мүлдемге. Барлық кінәні клиенттің өзіне жабады екен. Өздеріңіз ойлаңыздаршы логически. Мынау клей, мынаны ашылғанына, клей ашылып кеткеніне клиент кінәлі емес қой. Бұл заводской брак болып тұр ғой. Осыны мойындағылары келмейді. Енді кеп шлейф жаңағы оторван дейді. Өздері мен барған кезде мынандай состояниемен телефонды апарған жоқпын. Бұл былай жабық тұрды. Беті
үстіңгі жақ беті ашық тұрды, астыңғы жағы мына жері ұстап тұрды. Үстіңгі жағы ғана ашық тұрды. Енді кеп не? Өздері жұлып алды ма, не істегендерін білмеймін, маған мынандай состояниемен беріп тұр телефонды. Қабылдап алған менеджер подтверждать етіп тұр. Жаңағы мен осындай состояниемен алғам деп. Ал енді мынандай, неге мынандай болды десем, оған жауап беріп тұрған жоқ. Сонда кім кінәлі? Қараңыздар, 48.990 теңге оңай ақша емес, мен оны 3 айға рассрочкаға алдым ғой. Оның даже әлі кредиті жабылып та біткен жоқ мына телефонның. Қызыма туған күніне сабақ басталып жатса, қашықтықтан оқыту керек болса, керек болады телефон.